Ал Завид Муканов атындағы облыстық әмбебап ғылыми кітапханасында тәуелсіздіктің 30 жылдығына арналған мемлекеттік рәміздер тәуелсіздік тұмары атты іс-шара өтті. Тәуелсіздіктің 600 секунды деп аталатын кездесулер тізбегінде бүгін Ұлттық Ұлан әскери институтының оқытушылары тікелей эфирге шықты. Ұстаздар әнұран, елтаңба және туымыздың тарихы туралы дәріс оқыды. Келесі бейнематериалға назар аударайық. Тәуелсіздіктің 600 секунды ел тәуелсіздігінің 30 жылдығына арналған кездесулер облыстық кітапханада дәстүрлі түрде өткізіліп келеді. Бұған дейін Ұлттық Ұлан әскери институтының оқытушылары онлайн форматта Наурыз, 7 мамыр және Женіс күніне орай дәрістер оқыды. Әр іс-шарада офицерлер ел тарихында алтын әріппен өрнектелген оқиғаларға тоқталып, олардың маңыздылығын түсіндіреді. Бұл іс-шаралардың негізгі мақсаты қазақстандық жастарды патриотизмге тәрбиелеу. Сонымен қатар, тек қана тәрбиелеу емес, оларға тарихтан сабақ беру. Жалпы тарихтың мақсаты не? Бүгінгі күні тарихтың мақсаты келер ұрпақты, өткен ұрпақтың тәжірибесі арқылы тәрбиелеу. Сол себепті осындай іс-шаралар тек қана тарихты оқитындар ғана емес, сонымен қатар тарихқа қызығушылар тарапынан үлкен қызығушылықты тудырып отыр. Тәуелсіздіктің 600 секунды деп аталатын кездесулер тізбегінің аясында ұйымдастырылған іс-шаралар барысында оқырмандардан түрлі тақырыпқа сұрақтар мен өтінімдер келіп түседі, дейді Елена Скакунова, басым бөлігі ел егемендігіне қатысты. Это мероприятие направлено 30-летию независимости. Онлайн кездесу барысында біз Қазақстанның тарихына тоқталамыз. Жалпы тікелей эфирдің өту уақыты 30 минут. Оған шамамен 60-қа жуық оқырман қосылып, тыңдап, өздерін толғандырған сұрақтарын қоя алады. Мұнымен қоса эфир аяқталғасын біз оны парақшада сақтап қоямыз. Осылайша жерлестеріміз өздерінің пікірлерін қалдыра алады. Облыстық кітапхана және Ұлттық Ұлан әскери институтының бірлесе өткізетін кездесулер циклы жылдың аяғына дейін жалғасады. Ал желтоқсанның 16-сы офицерлер барлық шараларды қосып тұтас бір фильм жасамақ. Мақпал Ерғалиева, Анатолий Белонок, жаңалықтар қызметі.